Ассалаумағалейкум достар, құрметті көрермендер. Міне осыдан 5 ай бұрын, сәуірдің 23 күні осы павловния ағаштарын еккен болатынмын. Егер көрмеген болсаңыздар, менің сол сәуір айында салған бейнеролигімді ашып көрсеңіздер болады. Міне қазір сіздерге қаншалықты өскенін, қалай өсіп жатыр, қандай жерде, қалай егілді, барлығын жаңа бейнероликте көрсеңіздер болады. Міне мынау жақсы өсіп тұрған павловния ағашының түбіне құрғақ биогумус салғанбыз. Және де мынау қасындағы біреуіне осы жерде мынау бірінші, екінші, үшіншіге салғанбыз. Бірақ мынау біріншісі судан қысылып қалды. Мынау суды жақсы ішті. Енді суды жаңа түбін